Жаңа нәрселер үйреніп жүргенде қарттықтың азабынан қорықпай-ақ қоюға болады. Біздің өміріміздің екі жағы бар. Болған жайт және есіңе түсіргім келмейтін жайт. Сезімді сыртқа шығарып үйрену қажет. Әйтпесе ол іште жатып қатайып өледі. Егер әркім әлемде бәрі жақсы болады деп сенсе, бұл ғаламда қорқыныш жойылады. Біз бір-бірімізді құшақтағанда қорқыныштарымызбен бөлісеміз. Бұрын адамдар жыл өткен сайын есейеді деп ойлайтынмын. Қателескен екенмін. Себебі адам бір сәтте есейіп кетуі мүмкін. Махаббатсыз өмірді есік сыртындағы желге теңеуге болады. Ұстай да, сезе де алмайсың. Өмірде қате пікір болмайды. Тек біздің пікірімізбен сәйкес келмейтін пікірлер бар. Адам үшін үміт жанармай секілді. Үмітсіз ол өмір сүре алмайды. Көктем әлденені жаңадан бастау үшін таптырмайтын мезгіл. Мұхитқа ұзақ қарасаң, адамдарды сағына бастайсың. Ал адамдарға ұзақ қарасаң, мұхитты сағынасың. Қателіктер өмірдің тыныс белгілері секілді. Олар болмаса, мәтіндегі сияқты өмірдің еш мағынасы болмайды. Сіз не десеңіз де, адамдар өзі сенгісі келетін нәрсеге ғана сенеді. Егер барлығы тек сенің қалағаныңдай болса, өмірдің еш қызығы қалмайды. Мақсат қойылса болғаны, сынақтар мен қателіктер өзақ нәтижеге жеткізеді. Естелік деген ыстық болады. Бірі жаныңды жылытса, бірі күл паршасын шығарады. Жаман естелік адам жанын іштей өртейді, және сол уақытта оның күлін көкке ұшырады. Жақсы сұрақтардың ешқашан жауабы болмайды.